Білім саласындағы ақпаратпен жалғастырамыз. Елімізде жоғары оқу орындарына құжаттар қабылдаудың аяқталуына 2 күн қалды. Биыл түлектерге 73 мың грант бөлініп отыр. Оның жартысынан көбі техникалық мамандықтарға арналған. Тағы бір айта кетерлігі, биыл Атырау мен Маңғыстау облыстарына арнайы 10 мың грант бөлінген. Арман жетегіне ерген талапкерлердің таңдауы қалай болып жатыр? Дарын Сағитов тарқатады. Карина бұл елордада мектеп бітіріп үлкен өмірге жолдама алған түлектердің бірі. Ендігі белесі білім алып, білікті маман атану. Құжаттарын жинап, өз таңдауын жасап та үлгерді. Ұлты неміс болса да қазақ тілін жетік меңгерген, қабілетін шыңдап, ұстаз болуды армандайды. Мен немістің қызымын. Мені таңдап отырған пәнім қазақ тілі және әдебиет пәндері. Мен құжаттарды тапсыруға келдім. Өте сәтті тапсырдым деп айта аламын. Енді мен күтудемін. Талапкер өте көп. Талапкерлердің көбі құжаттарын білім ошақтарына өздері әкеп тапсырып жатыр. Уақыт үнемдеп, виртуалды қабылдау арқылы өтініш білдіргендер де бар. Жастардың көбі Zoom платформасына таңдау жасаған. Бұл 054 физика, иә? Енді жоғары оқу орны, қай жоғары оқу орны? Қазіргі жастар, олар мектепте де онлайн оқып үйренген, сондықтан мынау біздің платформаларымыз Zoom және Teams, Microsoft Teams бағдарламаларын жақсы біледі. Онда көп қиыншылық туындап жатқан жоқ. Арнайы кезекке тұрады. Қазіргі таңда қабылдау комиссиясы 2581 өтініш қабылдаса, соның 700-ден астамы виртуалды қабылдау комиссиясы арқылы қабылданды. Жоғарғы оқу орындарына құжат қабылдау 13 шілдеде басталды. 2 күннен кейін, яғни 20-сы аяқталады. Бүгінгі таңда 62 мыңнан астам түлек құжат тапсырды. Олардың 16 мыңы педагогикалық мамандықтарға, 10 мыңы инженерлік өңдеу және құрылыс саласын таңдаған. Ақпарат пен коммуникация мамандықтарын 8 мыңнан астам жас, ал денсаулық сақтау саласын 7,5 мыңнан астам түлек таңдаған. Күніне 13-14 мыңға жуық талапкер құжаттарын тапсырып жатыр. 74 жоғарғы оқу орны виртуалды қабылдау комиссиясы қазіргі кезде өз қызметін атқаруда. Биылғы жылы жалпы ұбт тапсырушылардың 67% нақты айтар болсақ 103203 талапкер шекті балдан өткен болатын. Осы шекті балды өткендердің 90% құжаттарын тапсырады деп болжаммен биылғы жылы 92 мыңға жуық бала талапкер өзінің құжаттарын тапсырады деп күтілуде. Биыл магистратура, докторантура мен бакалавриатқа 88111 грант бөлінді. Бұл былтырғымен салыстырғанда 16% көп. Олардың ішінде 73 мың грант мектеп түлектеріне арналған. Президенттің тапсырмасымен биыл техникалық мамандықтарға басымдық беріліп отыр. Республика бойынша бөлінген гранттардың 60% осы мамандықтарға арналған. Тағы бір айта кетерлігі, биыл Атырау мен Маңғыстау облыстарына 10 мың грант арнайы бөлінген. Олар педагогикалық және техникалық мамандықтарға арналған. Дарын Сағитов, Сұңқар Қайсин, Бауыржан Бүрлібай, Ұлттық арна.